Қатырлақ картоп балалардың және үлкендердің ең сүйікті тағамына айналған. Оның зияны туралы қанша рет айтылса да, көңіліне тоқып жүрген жастар аз. Армысыздар, бүгінгі видеоны соңына дейін қарап, пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Чипси кез келген бұрышта сатылады және сырты әдемі безендірілген, тартымды қабымен көзге түседі. Теледидардан көрсетілетін жарнамалар арқылы да бұл өнімнің тұтынушылары көбеюде. Қазіргі кезде ол фастфуд өнімдерінің бірі ретінде танымал. Дәрумендер мен минералды заттар мүлдем жоқ. Сондықтан қытырлақ картоптың құрамын зерттедім. Қытырлақ картоптың құрамында тұз өте көп. Тұздың өте көп мөлшерде болуы сүйектерді дұрыс өсуіне кедергі келтіреді және жүрекке әсер етеді. Қытырлақ картопқа әртүрлі дәмдеуіштер қосады. Бүгінгі таңда экология лас заманда адамдар ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейді. Осыған орай дүкендерде көздің жауын алатын қытырлақ картопты көргенде әрине оның жегің келеді. Қытырлақ картопты көп мөлшерде жеу адам денсаулығына зиян екеніне зерттеу барысында көзім жетті. Сол себепті қытырлақ картоптың зияны тақырыбын таңдап алдым. Зерттеудің нәтижесінде мен енді дүкеннен қытырлақ картопты сатып алмаймын деп шештім. Чипсиді жеген баланың ойлау қабілеті өте төмен болады екен. Чипсиді алғаш жегеннен бастап, оны қайта-қайта жегіңіз келе береді. Сол себепті адамды семіздікке ұшыратады. Сондықтан адам ағзасында аллергия пайда болуы әбден мүмкін. Чипсиді алғаш ойлап тапқан адам америкалық қымбат мейрамханалардың бірінде бас аспазшы болған Джордж Крам деген азамат. Тіпті чипсидің нақты қай жылы, қай күні пайда болғаны да белгілі. 1853 жылы 24 тамызда. Бірде мейрамханаға келген қонаққа өте қалың кесілген фри ұнамайды. Бас аспазшыға әбден сөгеді. Елдің алдында қатты қысылған Крам картопты жай ғана жұқа емес, тіпті өте жұқа етіп дөңгелектеп кесіп, екі жағын кезек-кезек қытырлақ болғанша майға қуырған екен. Осы тағамның дәмін татып көрген қонақ риза болып, осы тағамды чипси деп атаған екен. Чипси ағылшын тілінде аударғанда бөлшек дегенді білдіреді. 1932 жылы Америкада картоп чипсиларын дәмін түрлендіріп жасау үшін тіпті ұлттық институт та құрылған екен. Бүгінде балалар сүйіп жейтін бұл тағам картоптың белгілі бір сорттарынан немесе картоп ұнтағынан, басқа да зиянды қоспалардан жасалады. Мамандар чипсиға адам тез үйір болады дейді. Мұндай чипсилардың дәмі картоп дәміне мүлдем ұқсамайды. Оған көмекке дәм қосарлар мен дәмдеуіштер, негізінен натрий глутаматы келеді. Натрий глутаматының негізгі дәмсіз деген тағамды, оның нақты құндылығын ұмытып, тағы да жегіңіз келетіндей қасиеті бар. Бірнеше жыл бұрын чипсидің құрамында акриламидтің туысы глицидамид туылған болатын. Ол ісіктің пайда болуына әсер етіп қоймайды, ДНК-ны да өзгеріске ұшыратады. Чипси дайындау технологиясына тоқталар болсақ, картоп өсімдік майында көп мөлшерде қуырылғандықтан, май ұзақ отта тұрады да, канцерогенді заттар пайда болады. Бұл өте улы зат. Ал қытырлақ картопты көп жеген сайын жаңағы улы зат ағзаға түсіп, ісік ауруларын туындатуы мүмкін. Ал енді чипсидің тек картоптан ғана емес, тағы басқа да гені бұзылған заттардан жасалатынына тоқталсақ, онда небір қорқынышты болжамдарды айтуға болады екен. Чипсидің құрамында құнарлы заттар жоқ. Байқап қарасаңыз, қытырлақ болғанға дейін қуырылған картоптың құрамында ешқандай минералды, дәрумен, кальций ақуыз бен көмірсутегі де қалмайды. Сондықтан чипсидің құрамында біздің ағзамызға ешқандай құнарлы зат таба алмайды. Байқап қарасаңыз, қытырлақ болғанға дейін қуырылған картоптың құрамында ешқандай минерал, дәрумен, кальций ақуыз бен көмірсутегі де қалмайды. Сондықтан чипсидің құрамында біздің ағзамызға ешқандай құнарлы заттар қалмайды. Тек көп калорияға ғана қарық болады. Менің көзқарасым бойынша, чипси тіске басар ретінде адам ағзасына көп зиян тигізеді. Сондықтан оның орнына кепкен жемістерді пайдалануды ұсынамын. Себебі бұл өнімдердің калориясы жоғары және қажетті витаминдер мен минералдық заттардан тұрады. Өз ағзаңыз бен балаларыңыздың болашағын ойлайын десеңіз,
чипсиден аулақ болғаныңыз жөн. Егер осы видео ұнаса, арнамызға жазылып пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған әлем арнасы.